оның әрбір әнінде терең ой бар. Ішкі бұлқынысын ашық жеткізетін эмпат артист Желтоқсан. Бүгін кітап сүйер көрермен үшін арнайы акустикалық кеш ұсынбақ. Елуден аса ән, екі альбом, екі саундтрек. Тіпті театр кеңістігінде де спектакльге шығарма жазып, композиторлық қырын танытып үлгерген өнерпаз, келесі қадамым үлкен масштабқа шығу, әлеуметтік желілерімді қолға алу дейді. Келесі қадам негізінде осыны жалғастыра бергім келеді, бірақ масштабтарын ұлғайта бергім келеді мысалы. Сондықтан да бәрін тазалап, алдағы уақытта жаңа материалға кеңістік дайындап жатырмыз деп айтсам болады. Біз музыка арқылы коммуникация саған жақсы көрем негізінде. Сон музыканы алдағы уақытта шығарам, бірақ та инстаграмды жүргіземін деп бір уәде айта алмаймын, бірақ та музыканы алдағы уақытта көбірек шығарам. Айта кетейік, қайрымдылық кештерден қалмайтын артист бұл жолы әндерін кітап сүйер қауымға арнады. Жаста болса, ілім-білімнен кенде емес екен көрсеткен өнер иесі өзінің сүйікті кітабымен де бөлісті. Қазір Жабай Алматының кітабы оқыдым. Мен Хемингуэй жақсы көрем. Праздник, который всегда с тобой кітап бар, соны жақсы көрем. Оқу керек мен үшін. Алдағы жылға дайындығы қарқынды әнші кино саласында да саундтрек жазуға ұсыныстар болса, бас тартпайтын айтты. Ал жарыққа шыққан әндерін қолданған жағдайда рұқсат сұрағандары абзал дейді. Ақысын жана не жана не, келісімге келе алмаймыз, мен негізінде ашықпын, негізінде шын айтсам. Бірақ та сұрау мәнеріне байланысты болады адамдардың. Кейбір адамдар просто тіпті нагло тұрып сұрайды. Саған бір қызмет жасап жатқан сияқты сұрайды. Ол ондай қарым-қатынас болмау керек деп ойлаймын, себебі кино ол әр нәрсенің өзінің бір еңбектің өзінің ақысы бар. Тосын сыйларға толы кеште кездейсоқ көрермен қатарынан табылған әнші Манроны да байқап қалдық. Айтуынша әріптесіне қолдау көрсетіп келіпті. Күйеуім көріп қалды, Желтоқсан концерті болады екен. Өте қуаныштымыз Желтоқсанды осы жерде Алматыда көруге. Ол өйткені ошықта енді тұрмайды ғой, кеп тұрады бізге. Сондықтан біз оны әрқашан құшағымыз жая қарсы аламыз, күтеміз. Кеш жеңіл вайпта, әсерлі нотада өтті. Әнші музыкант тыңдармандармен қосыла ән шырқап, тілдесіп те үлгерді. Желтоқсанның фанаттарымен де сұхбаттастық. Мен Желтоқсанды 3-4 жылдан бері тыңдаймын. Оның атмосферасы ерекше өзінің. Желтоқсанның жеке ән кеші болатын болса, біз міндетті түрде барамыз оған. Сосын сен сүйем дейсің, мен де сүйем, сен сүйгеннен де қаттырақ. Шабыттандыратын сүйіктім бар депсің біздің әріптестерімізге. Сүйіктің бар ма, осында ма? Бар, бірақ осында емес, Атырауда ол. Жерлесің, е? Иә, иә, жерлесім. Келесі жыл той жоқ па? Мүмкін, мүмкін, иә, болып қалуы мүмкін.